Саламатсыз, сізге қандай көмегім қажет? Саламатсыз ба? Ұялы телефонымды жоғалтып алдым, сол бойынша арыз жазамын. Қазір сіздің анықтау бөлімінің анықтаушысына кіргіземін, сол сіздің арызыңызды қабылдап алады. Қызылорда қаласының полиция басқармасында жаңадан ашылған фронт-офистің қызметіне көңілім толды. Шағымым бойынша арызымды тез және сапалы қабылдады. Полиция қызметкерлеріне алғысым